Қарағанды облысында қолайсыз ауа райынан барлық бағыттағы жолдар жабылды. Мектеп оқушылары мен колледж студенттері бүгін жаппай сабақтан босатылған. Түнде басталған ат құлағы көрінбейтін ақ түтек оран әлі де сейілмей тұр. Күре жолдың көп бөлігін қар басып қатынас қиындады. Өткен түнде төтенше жағдай қызметінің мамандары Теміртау қаласының маңында және Абай, Нұра, Ұлытау, Жаңарқа және Бұқаржы аудандарында 319 адамды қар құрсауынан құтқарған. Оның 59-ы бала, қазір 82 адам жылыту бекеттеріне орналастырылды. Күн райы ашылғанға дейін сонда тұрақтамақ. Осындай ауа райының қолайсыздығынан тап болдық. Қайта рахмет, міне Батағараға келіп, полициялық кордонымызды осы қазақ мектебіне орналастырып, орын беріп, тамақ беріп, ыстық шай беріп,